Жұмыла көтерген жүк жеңіл. Қарағандыда асылана қоғамдық қорының құрылғанына бір жыл. Осы уақыт ішінде ұйым қызметкерлері мұқтаж жандарға заңгерлік кенестен бастап, материалдық жағынан тіпті баспаналы болуға дейін көмек көрсеткен. Қайырымдылық ұйымы мемлекеттік органдармен, меценаттармен тұрақты негізде бірлесе жұмыс жасап, көп балалы аналардың мұң мұқтажын жеткізуге көмектеседі. Көптеген мекемелермен бірге бірігіп, әрине біздің әкімдіктің қолдауымен, облыс әкімдігінің, қала әкімдігінің, район әкімдерінің қолдауымен осындай бір кішігірім 14 квадраттық бір кішігірім офисімізде көп деген жұмыстар жүріп жатыр. Асыл ана қоғамдық қорының жетекшісі Айжан Данышпанқызы үлкен жүрек иесі, тамаша мотиватор, көпке үлгілі жан. 2020 жылдың басында Қарағанды қаласының жанұя көпбалалы отбасыларға көмек көрсету орталығында кеңесші болып жұмыс істей бастады. Аталмыш орталық отбасы мектебі жанұяны қолдау қоғамдық қоры орындайтын мемлекеттік әлеуметтік тапсырыс шеңберінде жұмыс жасайды. 2020 жылдың күзінде Айжан өзінің Асыл ана қоғамдық қорын құрды және ол бүгінгі күні 2500-ден астам көпбалалы аналарды біріктіреді. Енді олар бүгінгі күні өмірдің қиын жағдайларына тап болған аналарға бірлескен күш-жігерімен көмек көрсетуде. Қазіргі таңда управление юстициямен бірге бірігіп, бүгін осы бүгінгі таңда 3-ші жұмаға кетті. Біздің көп балалы аналарымыз және де басқа категориядағы азаматтар, азаматшалар осы керемет қазір бізде бір совместный осында жұмыс жасап жатыр осы управление юстициямен. Біздің мемлекетіміздің гарантированный тегін қызметтері көрсетіліп жатыр. Заңдық тұрғыдан көмек көрсету қоғамдық қор қызметінің бір бөлігі ғана. Мұнда кез келген көп балалы ана моральдық және материалдық тұрғыда қолдау табады. Қор қызметкерлері оларға қиын өмірлік жағдайдан шығуға көмектеседі. Керекті заттарымен, мектепке керек жарақтарымен, тіпті киім, аяқ киімге дейін қолдан келгенше қамтамасыз етеді. Бұл Асыл ана қорының көмекке жүгінгендерге бере алатын үлесінің аз ғана бөлігі. Бүгін орталықта балалар кітаптары мен аяқ киімдер таратылды. Сонау Корей елінен 70 отбасына киім кешек берді. Ол енді қазіргі таңда секрет боп тұр. Біз бір өңірге жүргелі жатырмыз. 70-80 отбасына азық түлікпен, киім кешекпен, осы аяқ киіммен, кітаптарымызбен, консультациямызбен, юристімізбен, психологымызбен осында бір керемет іс-шара өткізейін деп жатырмыз. Құрылғанына бір ғана жыл болған қоғамдық қор әлі де әртүрлі ұйымдармен өзара бірлесе жұмыс жасап, көп балалы аналарды оқытуды ұйымдастыруға ықпал етіп отыр. Олар бизнестің жол картасы 2020-2025 бизнес бастау бойынша қайтарымсыз негізде 500 000-нан 5 миллионға дейінгі соммада әйелдерге өз ісін ашып, кәсібін бастау үшін гранттар алуға қолдау көрсетеді. Биылғы таңда январ айынан октябрь айына дейін біздің 200 көпбалалы анамыз мастер-класс. Бұл мастер-класты тәжірибелі мамандар, технологтар үйретеді, сертификат береміз. Былтырғы таңда біздің 4 көпбалалы отбасымыз осындай мамандықты оқып, жаңағы мастер-класты сертификат алып, 583 000 грант алып, өздерінің үйлерінде бизнестерін дөңгелетіп жатыр. Қоғамдық қормен бірлесе, жүздеген әйелдің өздеріне деген сенімділігі артып, қолдауға ие болып, ертеңгі күнге деген сенімі пайда бола бастаған. Оған дәлел орталыққа көмек сұрап келген адамдардың бүгінгі күні оны өзгелерге көрсете бастауы. Біз қақ бір жанұя сияқты болып кеттік, бір-бірімізге жаным ашып, қиын уақыттарда бір-бірімізге қол ұшын созғымыз келіп тұрады. Қолдау көрсетеміз бір-бірімізге. Айжан ханымға алғысымыз шексіз. Астық түрінде де және мына аяқ киіммен де кітаппен де шыны керек көмектер ұйымдастырып жатыр. Асар үмемен Асыл аналар қорығы бірігіп, Аллаға шүкір, маған үй берілді. Екі мүмкіндік шектеулі балам болғандықтан көп балалы анамын, соған маған көмектесіп үй жағынан үйімді алып берді. Арман Қазбекұлы, Рустам Бараев, Наталья Заяц, 5-ші арна.